Лидоның сән әлеміне қадам басқанына біраз уақыттың жүзі болды. Күні кеше дизайнер өзінің жаңа киім үлгісін аяқтап, жуырда халыққа ұсынбақ. Мен отбасылы жан болғандықтан топтама дайындауға мүлдем уақытым болған жоқ. Оның үстіне басқа да жұмыстарым бар. Кейін маған фрилансер дизайнер ретінде ұсыныс түсе ғой деген ой келді. Алайда Лидо көп күткен жоқ. Бірнеше күннен кейін оған қазақстандық дизайнер Татьяна Тарвердян хабарласып ұсыныс білдірген. Маған Таня өзінің клуб 27-11 деп аталатын жаңа екінші топтамасын шығаратынын және мені серіктес ретінде шақырғанын естігенде қуанышымда шек болмады. Әрине, мен бірден келістім. Бұл топтаманың сәтті шығуына Лидо барынша тырысқан, тіпті күні-түні ұйықтамаған көрінеді. Осы коллекция жарыққа шыққанша мен көп жұмыс жасадым. Оның техникалық суретін салдым. Кейін матаны таңдадым. Яғни мен басынан бұл топтаманың джинса болғанын қалайтынымды айттым. Сондай-ақ оны жазып та бердім. Мынау толық джинса болсын деген сияқты. Әр ұсақ түйекке көңіл бөлетін дизайнер коллекцияның дұрыс жасалуына қатты назар аударған. Мен өзім кейгін келетін нәрсені жасаймын. Негізі топтамадағы киімдердің барлығы менің гардеробымның бір бөлігі десе де болады. Гардеробы үлкен арудың кезекті коллекциясының бағасы да үлкен көрінеді. Егер 10-15 мың теңге десек, өкінішке орай өзіміздің сатып алушыларымыздың немесе біздің брендке қызығушылығы оянған қыздардың көңілін қалдырамыз. Біз ондай жеңілдіктер жасай алмаймыз, өйткені біздің мата өте қымбат. Мысалы, бізде 4,5 метр мата кеткен бір көйлек бар. Оның метрі 3800-4800 тұрады. Лидоның айтуынша, жаңа коллекция қол жетімді бағада болады. Оны кез келген бойжеткеннің сатып алуға мүмкіндігі бар. Адамның еңбегі әрқашан өте қымбат бағаланған. Әрине, мен өзімді мықты сән үйлермен салыстырғым келмейді. Бірақ Dior, Max Mara, Chanel сияқты сән салондарында бәрі қымбат. Өйткені бәрі қолдан жасалады. Яғни бізде де ең арзан киімдер болмайды, бірақ өте қымбатты емес. Жаңа коллекцияны Татьяна Тарвердянның дүкенінен таба аласыздар. Ал капсулды топтамада юбкада, сарафанда және көйлектердің түр-түрі де бар. Егер Лидоның сәнді киімдері көңілдеріңізден шығып жатса, сатып алуларыңызға болады.